Парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаева сондай-ақ бүгін Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының саяси мәселелер жөніндегі көмекшісі Мирослав Йенчамен кездесті. Онда Орталық Азиядағы қауіпсіздікті қолдау, өңірлік ынтымақтастық және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелер талқыланды. Сенат төрағасы Қазақстан халықаралық қауіпсіздіктің аса маңызды қатерлері мен даму саласындағы өзекті мәселелерді шешудегі Біріккен ұлттар ұйымының жетекші рөлін ұдайы қолдап келе жатқанын атап өтті. Ал Мирослав Йенча болса, Біріккен ұлттар ұйымы ядролық қарусыздандыру және оның таралмауы үдерістеріне үлес қосқан Қазақстанның тұңғыш президенті Назарбаевтың еңбегін ерекше бағалайтындығын, сондай-ақ Қазақстанның Сирия мен Ауған мәселелерін реттеу жөніндегі маңызды бастамаларын жоғары бағалайтынын атап өтті.